Кешегі күн ел тарихында ерекше оқиғамен есте қалды. Өйткені ел жұрттың қалауы ескеріліп, ел басқарар әкімдер сайланды. Облыс бойынша жалпы саны 79 сайлау учаскесі тұрғындар дауысын қабылдады. Саяси маңызы зор науқанға 30 мыңнан астам ауыл тұрғыны атсалысты. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте облыстық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Ғайса Қапақов мәлім етті. Облыстың 31 ауылдық округінде өткен ауыл әкімдерін сайлау өз мәресіне жетті. Сайлауға қатысу құқығы бар 38724 адамның 30 мыңнан астамы науқанға атсалысқан. Ең көп үміткер Жаңақала ауданының Көпжасар, Бөрлі ауданының Бөрлі ауылдық округтерінде тіркелді. Мұнда саяси науқанға 4 үміткерден қатысты. Халық таңдау түскен азаматтар сан түрлі саланың мамандары. Сайланған 31 әкімнің 20-ші мемлекеттік қызметшілер болып табылады. Оның 17-сі сол нақты ауылда қайтадан сайланды. Үш коммерциялық құрылымның өкілдері, 5 бюджеттік ұйымның өкілдері, 3-ші экономист, 1-ші заңгер, 8-ші ауыл шаруашылық қызметкерлері, 10-ы оқытушы, 2-ші дәрігер, 4-ші басқа мамандың егелері. Тікелей сайлауға қатысуда халықтың ынтасы жоғары болды. Өйткені билік басына ел жұртпен бірлесе жұмыстанып, құт мекенді көркейтуге үлес қосатын жандар қажет. Сайлау нәтижесінде жаңадан сайланған 31 әкімнің жетеуі өзін өзі ұсынғандар, қалғаны түрлі партия өкілдері. Орташа жасы 45-5, бұл ретте ең жасы 31 жастағы Зафиров Бөрлі ауданының Бөрлі ауылдық округіне, ең үлкен 60 жаста Мұханов Қаратау ауданының Аққозы ауылдық округінде. Сайлау заң талаптарына сай өтті. Жоғары комиссиялармен сотқа арыз шағым түскен жоқ. Атап өтерлігі сайлау науқанына 81 үміткер қатысты. Солардың арасынан оза шапқандар алдағы 4 жылда ел бесігін көркейтіп, дамыту бағытында жұмыстануы тиіс. Аяужан Кереева, Алтынбек Тынышқалиев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.